Өзгеде жаңалықтар. Әлем елдерінде қазір індет өршіп, вирус жұқтырғандар саны күн санап артып келеді. АқШ, Канада, Ұлыбритания, Италия сынды алып елдер 30-шы қарашадан бастап әуе рейстерін бақылауда ұстаса да қауіптің алдын ала алмай келеді. Атышулы омикрон штамы бір ай ішінде әлемнің 110 елінде анықталған ескерсек, біздің елге де төнер қауіп жоқ емес. Ең алғаш оңтүстік Африка республикасынан 9-шы қараша күні алынған сынамадан анықталған омикрон штамы қазір дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымын тығырыққа тіреп отыр. Дельта мен коронавирустық штамның мутациялық өзгерісінен туындаған індетті мамандар алаң тудырған штам деп те атап отыр. Омикрон штамы қазір әлем елдерінде дендеп жатқан ескерсек, бұл қауіпті штам Қазақстанда айналып өтеді дегенге сену қиын. Егер мереке күндерінен соң індеттің дәл осы түрі бізде де тіркеліп жатса, таң қалмас едім. Алайда бір қызығы, омикрон штамының белгілерін қалыпты тұмаудан ажырату қиын. Сонымен қатар бұл штам алдыңғы вирустық жұқпалы ауруларға қарағанда жеңіл басталуы мүмкін. Профессордың пайымдауынша, жаңа штамның пайда болуына ұзақ уақыт вакцина алмағандар сеп болуы бек мүмкін. Өйткені індет келіккен ағзаның вируспен күресу көрсеткіші төмендейді екен. Аталмыш штам Италиядағы Милан қаласында да өршіп жатқан көрінеді. Бізде ковидқа байланысты қазір жағдай өте нашар. Омикрон вирусының дәрежесі қазір өте өршіп жатыр. 28-ші желтоқсаннан бастап қазір көшеде ешқандай адам жоқ. Менде ковид емес, бірақ сонда да қазір ауырып үйде жатырмын. Ешқайда шығуға болмайды. Және де осы Италия, бүкіл Италия аумағын алған уақытта Ломбардия, осы мен тұратын Ломбардия аумағында омикронның күші өршіп жатыр. Ал Қазақстанға әуе қатынасын жалғайтын АқШ пен Италия елдерінің жолаушылары келген бойда вакцина салдырған салдырмағанына қарамастан ПТР тестін тапсырады және тест нәтижесі қандай болса да 7 күн карантинде болады. Әлібек Шынтемір, Мақсат Күнібек, Алматы телеарнасы.